Қазақстан мен Қытай Халық Республика арасындағы сауда экономикалық қарым-қатынас нығайып келеді. Бүгінде екі елдің өңірлерде экономикалық байланысты дамытып отыр. Мәселен, бүгін Абай облысы мен Шыңжаң Ұйғыр автономиялық ауданының делегациясы тиісті құжатқа қол қойды. Абай облысының әкімдігі мен Қытай Халық Республикасы, Шыңжаң Ұйғыр автономиялық ауданының делегациясы екі жақты ынтымақтастыққа қол қойды. Кездесу барысында Абай облысының әкімі Нұрлан Оранхаев Қытай өңірдің негізгі сыртқы сауда және экономикалық әріптестерінің бірі екенін атап өтті. Мәселен, бүгінде Аягөз Бақты темір жолының стратегиялық маңызды нысан салу бойынша бірлескен жұмыстар жүргізілуде. Қазақстан Республикасы президентінің бастамасымен Бақты өткелінде жаңа құрғақ порт салу жоспарланып отыр. Жобаның толық іске қосылу екі елдің ынтымақтастығына және көлік логистика инфрақұрылымын дамытуға тың серпін береді. Біздің басты аймақтық міндетіміз мемлекет басшыларының уағдаластықтарын толық іске асыру жөнінде кешенді шаралар қабылдау. Өз тарапымыздан аталған жобаларға барынша қолдау көрсететін боламыз. Жалпы Қытай мен Абай облысы арасындағы тауар айналым осы жылдың 9 айында 250 миллион ақш долларына тең болды. Достық Талғатұлы, Медет Өмірханов, хабар 24, Абай облысы.